5-6 мамыр күндері Алматыдағы Достық спорт кешенінде спорттық және жауынгерлік самбодан айтулы жарыс өтеді. Жеңіс күні мерекесіне орай ұйымдастырылып отырған республикалық турнирге кілі мықтылар келмек. Ашық турнир болғандықтан Тәжікстан мен Өзбекстан және Ресей мен Беларусь самбошылары да бақ сынауға бел буып отыр. Қырғыздар 2-1 команда жасақтап жатыр. Қазақ елінің намысын талайсында асылған спортшылар қорғайды. Атап айтар болсақ, жауынгерлік самбодан әлемнің 2 дүркін қола жүлдегері Нұргелді Қиялбеков пен жақында ғана ел біріншілігінде көзге түскен Батыр Мұқатаевтардың аянып қалмасы анық. Болашағынан зор үміт күттірген Мирас Бауберіков пен Самат Сағатбеков секілді жастарымыздың да көсілетін кез осы. Қазақша күрестен қарсылас таппай жүрген Төленбай Қасымхан мен Ниетбай Дәулеттер де оң жамбасқа келетінін кешірмейді. Қысқасы, спортшыларымыз қазір қызу дайындалып жатыр. Әскери самбода да және спортивный самбода да балаларымыз өте мықты. Бірінші, екінші, үшінші орын аламыз ба деген үміттеміз. Мынау Қырғызстанның командасы боевой самбодан, жауынгерлік самбодан өте мықты, Өзбекстан өте мықты, Ресей мықты қазір. Жарыс бұрын соңғы болмаған, өте үлкен жарыс, рухани жаңғыру аясында совет генералов дейді, соларға арналған өте мықты жарыс.